АКШ қарулы күштері Ливияда Ирак пен Левант лаңкестік тобына қарсы әскери операциясын аяқтады. Америкалықтар жауға қарсы іс-қимылдарды 1 тамызда бастаған болатын. Сол уақыт ішінде 1000-ға жуық әуе шабуылы жасалып, содырлардың ауыр техникасын біразы талқандалған. Бірқатар командалық бекет күл талқан етілді. Сонымен қоса АКШ әскері экстремистердің Ливиядағы басты тірегі саналатын Сирт қаласын азат етуге едәуір атсалысқан. Ирак пен Левант лаңкестік тобының осында болғаны бұл шахар биыл 1990-ның басында жаудан тазартылды.